Биыл 120 жоба іске қосылады. Нәтижесінде 20 мың адамды тұрақты жұмыспен қамтуға мүмкіндік бар. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі мәлім етті. Жеңіс Қасымбектің айтуынша, индустрияландыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылатын жобалар құны 1,1 триллион теңге. Пайдалануға берілетін нысандардың ішінде Қарағанды облысындағы ферросилиций өндірісінің зауыты, Ақтөбе облысындағы керамикалық гранит пен керамикалық тақталар өндірісінің зауыты бар. Жалпы индустрияландыру бағдарламасы жүзеге асырылған мерзім ішінде 8 триллион теңгеге 1200-ден астам жоба іске қосылған. Ал өткен жылы 100 жоба іске қосылып, 13 мыңнан астам адам екі қолға бір күрек тапты. Устойчиво растет объем. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау үшін және қарапайым заттар экономикасын дамыту мақсатында отандық кәсіпорындарды қол жетімді несиелендіруге 600 миллиард теңге бөлінеді. Оның 400 миллиарды өңді өнеркәсібіне бағытталады. Қабылданған шаралар қазақстандықтар күнделікті тұтынатын 250-ге жуық тұтыну тауарларының өндірісін бастауға және ұлғайтуға мүмкіндік береді.